Бұл елде үйдің ішінде үлкен өрмекшілерді кездестіру қалыпты жағдай. Тіпті унитаздың ішінен улы жылан шығып кетуі мүмкін. Бұл елдің кей аймақтарында шөл дала, қарлы тау және тропикалық орман бірнеше сағаттық жолда қатар кездеседі. Ол жерде әлемдегі ең улы жыландар, ең улы өрмекшілер және теңіздегі ең қауіпті медузалар тіршілік етеді. Солай бола тұра бұл елде адамдар ең бақытты және ең ұзақ өмір сүретіндердің қатарында. Оның жағалаулары шексіз алтын құмдарға толы, ал үлкен қалалары жоғары деңгейдегі өмір салтын ұсынады. Бұл елде таңертең серфингпен айналысып, түсте шөл далада түйемен серуендеп, кешке тропикалық орманда демалуға болады. Мұнда күн сайын күн батып бара жатқан көкжиекке қарап, табиғаттың шексіз сұлулығына таңданасың. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген адамдар осында көшуге армандайды. Және бұл ерекше таңғажайып ел Австралия. Ол табиғат пен өркениеттің керемет үйлесім тапқан жер бетіндегі нағыз ғажайып мекен. Австралия жер шарының оңтүстік жарты шарында орналасқан материк пен ел. Ол Үнді және Тынық мұхиттарының арасында орналасқан Азия құрлығынан алшақта жатыр. Бұл ел бір уақытта материк, мемлекет және арал болып саналатын әлемдегі жалғыз мемлекет. Австралияның жалпы ауданы шамамен 7,7 миллион шаршы километрді құрайды. Бұл көрсеткіш бойынша ол әлемдегі 6-шы ең үлкен мемлекет. Австралия материгінің ерекшелігі оның геологиялық тұрғыда ең көне және жазық материк болуы. Бұл елде биік таулар аз. Ең биік нүктесі Костюшка тауы. Оның биіктігі небәрі 2228 метр. Елдің көп бөлігін шөл және жартылай шөлейт аймақтар алып жатыр. Бұл аймақтар Outback деп аталады. Солтүстігінде тропикалық ормандар, ал шығысында таулы аймақтар мен жағажайлар орналасқан. Орталық бөлігінде құрғақ әрі шөлді жерлер басым болса, оңтүстік шығысында халқы тығыз орналасқан ірі қалалар шоғырланған. Австралия климаты өте әртүрлі, тропикалықтан бастап қоңыржайға дейін өзгереді. Елдің кей аймақтарында жазда күн 50 градусқа дейін ысиды, ал оңтүстік аудандарында қыс кезінде қар да жауады. Австралияның табиғаты да ерекше. Мұнда тек осы елге ғана тән мыңдаған жануарлар мен өсімдіктер кездеседі. Австралия жерінде адамдар шамамен 65 мың жыл бұрын қоныстана бастаған. Бұл жердің байырғы халқы аборигендер әлемдегі ең көне мәдениеттердің біріне ие. Олар табиғатпен үйлесімді өмір сүріп, ерекше өнері, аңыздары мен тілдік әртүрлілігімен танымал болды. 1606 жылы бұл жерге алғаш рет еуропалықтар, голландиялық зерттеушілер келді. Алайда 1770 жылы Джеймс Куктың шығыс жағалауға келуі Австралия тарихында маңызды бетбұрыс болды. Кейін Британ империясы бұл аймақты қылмыскерлерді жер аудару колониясы ретінде қолдана бастады. Сидней қаласының негізі дәл сол уақытта қаланды. Отарлау кезеңінде байырғы халық ауыр қудалаулар мен зорлық-зомбылықтарға тап болды. Кейін Австралияға ерікті қоныстанушылар келе бастады және алтын табылуы елдің дамуын жеделдетті. 1901 жылы Австралия ресми түрде федеративті мемлекетке айналып, Британиядан жартылай тәуелсіздігін алды. 1942 жылы Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Австралия алғаш рет ақш пен әскери одақтас ретінде әрекет етті. Соғыстан кейін елге Еуропа мен Азиядан жаппай миграция басталды. Бұл Австралияны көп ұлтты мемлекетке айналдырды. 1975 жылдан бастап Австралия толық саяси тәуелсіздікке қол жеткізіп, қазіргі заманауи демократиялық елге айналды. Бүгінде Австралия демократиялық дамыған ел және әлемдегі ең тұрақты мемлекеттердің бірі.
Бүгінде Австралия тұрақты демократиялық құрылымы бар дамыған ел. Оның мемлекеттік құрылымы парламенттік демократия және конституциялық монархия. Елдің басшысы Ұлыбритания патшасы болса да, іс жүзінде елді премьер-министр басқарады. Австралия әлемдегі ең ірі демократиялық елдердің бірі ретінде танылған. Қазіргі таңда ел халқы шамамен 26 миллион адамды құрайды. Халықтың көп бөлігі жағалауда орналасқан ірі қалаларда тұрады. Сидней, Мельбурн, Брисбен, Перт және Аделайда ең ірі мегаполистер қатарында. Австралия халқының этникалық құрамы алуан түрлі. Байырғы аборигендерден бастап, еуропалықтар, азиялықтар және әлемнің түкпір-түкпірінен келген мигранттар бар. Австралия миграцияға ашық ел. Жыл сайын мыңдаған адам тұрақты тұруға көшіп келеді. Бұл әртүрлілік қоғамның мәдени байлығын арттырып қана қоймай, елдің экономикалық дамуына да серпін береді. Австралия экономикасы бойынша әлемнің алғашқы 15 елі қатарына кіреді. Негізгі табыс көздері тау-кен өндірісі, ауыл шаруашылығы, қаржы секторы, білім беру және туризм. Австралия темір кені, көмір, алтын және табиғи газ сияқты ресурстардың ірі экспорттаушысы. Елде жоғары сапалы ауыл шаруашылығы өнімдері, ет, бидай, жүн мен шарап та сыртқы нарыққа шығарылады. Бұған қоса Австралия халықаралық студенттер үшін де аса тартымды бағыт. Жыл сайын 100 мыңдаған студент осында келіп, жергілікті экономикаға миллиардтаған доллар әкеледі. Тұрақты экономикалық өсім, төмен жұмыссыздық және жоғары өмір сапасы елдің басты жетістіктері. Австралияның әлеуметтік жүйесі де дамыған. Денсаулық сақтау, білім беру және зейнетақы жүйелері халыққа кең мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда Австралия технология мен инновацияға бағытталған, әрі табиғи байлықтарын ұтымды пайдаланатын заманауи ел. Австралия әлемдегі ең қауіпсіз елдердің бірі ретінде жиі аталады. Мұнда қылмыс деңгейі салыстырмалы түрде төмен, әсіресе зорлық-зомбылыққа байланысты. Елдің құқық қорғау жүйесі сенімді әрі тиімді жұмыс істейді. Қоғамда заңға бағыну мәдениеті қалыптасқан, ал адамдардың полицияға деген сенімі жоғары. Австралияда азаматтардың қауіпсіздігі мен құқығы бірінші кезекте тұрады. Тіпті қалаларда түнде жалғыз жүру көп жағдайда қауіпсіз. Алайда табиғат тұрғысынан алғанда, бұл елде кейбір қауіптер бар. Австралия әлемдегі ең улы жануарлар мекендейтін елдердің бірі. Кейбір өрмекшілер, жыландар және медузалар адам өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Бірақ үкімет бұл қауіптердің алдын алуға үлкен мән береді және тұрғындар қауіпсіздік ережелерін жақсы біледі. Енді әлеуметтік теңсіздікке келсек, Австралия өмір сапасы өте жоғары ел болғанымен, мұнда да кедейлік мәселесі бар. Әсіресе байырғы халық аборигендер арасында әлеуметтік мәселелер өзекті болып тұр. Олар арасында жұмыссыздық, денсаулық сақтау, білімге қолжетімділік және баспана мәселелері жиі кездеседі. Үкімет бұл мәселелерді шешу үшін арнайы бағдарламалар мен қаржылай қолдау жүйесін іске қосқан. Сондай-ақ кейбір шалғай аймақтарда медициналық және білім беру қызметтері қала деңгейінен төмен. Бірақ жалпы алғанда Австралия әлеуметтік қолдауы мықты, табысы орта деңгейден жоғары дамыған ел болып қала береді. Адам құқығы, қауіпсіздік және мүмкіндіктерге тең қолжетімділік бұл елдің басты құндылықтары. Австралия туристер үшін нағыз арман ел. Мұнда ежелгі табиғат, заманауи қалалар мен экзотикалық жануарлар бір елде тоғысады. Туризм ел экономикасының маңызды саласы. Жыл сайын миллиондаған адам әлемнің түкпір-түкпірінен осында келеді. Австралияны ерекше ететін оның табиғи кереметтері. Ең әйгілі орындардың бірі Ұлы Тосқауыл рифі. Бұл жер бетіндегі ең үлкен маржан жүйесі.
Ол ғарыштан көрінетін жалғыз тірі құрылым және мыңдаған түрлі балық пен маржан түрінің мекені. Екінші таңғажайып нысан Улуру жартасы. Бұл қызыл алып тас аборигендер үшін қасиетті орын. Улуру күн шыққан немесе батқан сәтте түрлі түске боялып, ерекше әсер қалдырады. Сидней қаласы да туристер үшін магнит іспетті. Сидней опера театры мен Сидней Харбор көпірі әлемдік сәулет өнерінің символдарына айналған. Қала жағажайлары, әсіресе Бонди Бич, серфинг пен күн ваннасын жақсы көретіндер үшін жұмақ. Табиғат сүйер қауым үшін Австралия шексіз мүмкіндіктер елі. Мысалы, Blue Mountains ұлттық паркі көгілдір тұманға көмкерілген жартастар мен сарқырамалар мекені. Тасмания аралы таза ауа мен жабайы табиғаттың елі. Сіз жағажайда кенгурумен бірге серуендеп көрдіңіз бе? Австралияда бір арал бар. Мұнда жануарлар адамнан да көп. Бұл кенгуру аралы. Мұнда кенгурулар жағажайда еркін секіріп жүреді. Коалалар ағаштарда ұйықтап, ал тюлендер жағалауда демалады. Бұл арал жабайы табиғаттың жұмағы. Табиғи жартас мүсіндері, аққұм, көгілдір су, бәрі көз тартарлық. Тыныштықты сүйетіндерге таптырмас мекен. Кенгуру аралы Австралияның ең құпия қазынасы. Австралия бұл бір елдің ішінде тұтас бір әлем. Әр бұрышы табиғаттың ғажайып туындысы. Оған бір рет барсаңыз, жүрегіңіз мәңгілікке сонда қалады. Австралия бұл әлемнің ішіндегі бөлек әлем сияқты. Мұнда бәрі ерекше, табиғаты, халқы, тіпті деректері де. Келесі қызықты деректер сізді таңғалдырмай қоймайды. Австралияда қой адамнан да көп. Иә, бұл рас. Австралияда халық саны шамамен 26 миллион болса, қой саны 70 миллионнан асады. Яғни әр адамға шамамен 3 қойдан келеді. Бұл Австралияны әлемдегі ең ірі жүн өндіруші елдердің біріне айналдырады. Кейбір ауылдарда тіпті адамнан көрі қой көп жүреді деген қалжың айтылады. Елдің кейбір аймақтарында ешқашан қар жаумаған. Австралияның солтүстігінде және орталық бөлігінде қыстың не екенін білмейді. Мұнда ауа райы жыл бойы ыстық. Кей аймақтарда температура плюс 40-50 градусқа дейін көтеріледі. Бұл жерлерде қар мүлдем жаумайды. Жергілікті тұрғындар үшін қар тек фильмнен көретін құбылыс. Яғни кейбір австралиялықтар өмір бойы нағыз қарды көрмей өсуі мүмкін. Австралиялықтар зомби апокалипсиске дайын. Бұл елдің денсаулық сақтау органдары зомби індеті туындаған жағдайда не істеу керек деген ресми құжат шығарған. Әрине, бұл әзіл форматта жазылған. Бірақ ішіндегі нұсқаулықтар нақты. Құжатта аурулардың таралуына дайын болу, қорғану жолдары, азық-түлік дайындау секілді нақты кеңестер берілген. Бұл құжат жұрт арасында тез таралып, Австралия расымен зомби шабуылына дайындалып жатыр деген пікір туғызды. Австралияда адам етін жеу рухани салт болғанын білдіңіз бе? Кейбір абориген тайпаларында марқұм болған туыстың денесін жеу құрметтің белгісі саналған. Бұл жабайылық емес, бұл жанмен байланыс орнату рәсімі еді. Олар марқұмның рухы тірілермен бірге болсын деп сенген. Кей тайпаларда мәйіттің сүйегі ұнтақталып, жақындары оны ішкен. Ғалымдар бұл дәстүрді ритуалдық каннибализм деп атайды. Кейде бұл рәсім бірнеше күнге, тіпті аптаға созылған. Қазір бізге бұл қорқынышты көрінуі мүмкін. Бірақ олар үшін бұл махаббат пен қоштасудың қасиетті жолы еді. Ал сіз не ойлайсыз? Бұл жабайылық па, әлде түсініксіз мәдениет пе? Австралия бұл тек ел емес. Бұл әлемнің өз ішінде жатқан таңғажайып бір бөлігі.
Ол жер бетіндегі ең қауіпті жануарларға да, ең сүйкімді тіршілік иелеріне де мекен. Ол шөл мен тропик, өркениет пен табиғат, ежелгі рух пен заманауи технология тоғысқан мекен. Австралия біз білетін қалыпты елдерден мүлде өзгеше. Мұнда күн батуы да ерекше, ал таң атуы жаңа бір оқиғаның басталуы сияқты. Бұл елге бір рет келсеңіз, жүрегіңіздің бір бөлігі мәңгілікке осында қалып қояды. Ал егер сіз Австралияға әлі бармаған болсаңыз, бәлкім бұл видео сіздің алғашқы қадамыңыз болар. Егер видео ұнаса, арнаға жазылып, лүпіл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.